COVID-19 төрткүл дүниені дүр сілкіндіргені белгілі. Індет басталғалы бері әлем қай сала жағынанда сан құбылып тұр. Түрлі тоқырауға шырап, тәлтіректеп қалған кей мемлекеттер қайта тіріліп, аяғына енді ғана тұрып жатқан еді. Десе де дәл қазіргі уақыттағы қауіп әлем сарапшыларын қайта алаңдатып отыр. Толығырақ бейне сюжеттен білейік. Коронавирус жұқтырудан әлемде алғашқы бестікке кіретін Бразилияда қауіпті инфекция 11 миллион 700 мыңға жуық адамнан табылып, 280 мыңға таяуы жан тәсілім еткен. Пандемияның қайта күшейгені сонша, Сан-Паулу госпитальдерінің дәрігерлері ковидке шалдыққан пациенттерді қабылдап үлгере алмай жатқандарына шағымданып отыр. Босния және Герцеговинада эпидемиологиялық ахуал күн өткен сайын қиындап барады. Әсіресе ел астанасы Сараевода науқастардың көптігі сонша, жергілікті аурухана орын жоқтың қасы, өлім жетім деректері де аз емес. Жерлеу қызметтерінің айтуынша, наурыз айында қайтыс болғандар қатары алдыңғы айлармен салыстырғанда едәуір артқан. Өткен аптада шаһар билігі қалада коменданттық сағат жариялады. Енді алдағы екі апта бойы тұрғындардың түнгі уақытта сыртқа шығуына болмайды. Қоғамдық тамақтану орындары түгел қызметін тоқтатқан. Бұл елде әзірге вакциналау науқаны басталмаған еді. Ал Жапония астанасына қарасты аймақта індет қайта өршіді. Соңғы уақытта Токио өңірінде 420 адамнан вирус анықталған. Бұл осы аймақта соңғы бір айда тіркеліп отырған ең жоғарғы көрсеткіш. Айта кетейік, жергілікті үкімет жақындағына Токио аймағында індетке қарсы қаңтар айында енгізілген төтенше жағдайды алып тастаған болатын. Себебі бірнеше айға созылған шара нәтижесінде бұл өңірде вирусты жұқтыру 80%-ке азайған еді. Үндістанда індет басталғалы коронавирусты 12 миллионға жуық адам жұқтырыпты. Наурыз айында елде індет қайта күшейіп, кей штаттар шектеулерді қатаңдатуға көшкен. Украинада коронавирус жұқтырғандар 1,5 миллионнан асты. Ахуалдың қиындауына байланысты Киевте сәуірдің 9-ына дейін карантин режимі әрекет етеді. Жалпы әлем бойынша мұндай науқастар саны 121 миллионнан асып, қайтыс болғандар 2 миллион 800 мыңға жетті. Жұқтыру оқиғалары қазір дүниенің 70 елінде көбейген. Күллі әлемнің қазіргі эпидемиологиялық ахуалы осындай, көргеніміздей қазір жағдай тұрақсызданып ушығып барады. Тіпті әлем сарапшыларының өзі қазіргі ахуалға алаңдаушылық танытуда. Сондықтан мұндай кейіпке енбес үшін қауіпсіздік шараларын сақтау өте маңызды. Көшеде бетпердеңізді шешпей, көпшілік жиналатын орындарға бармай, қоғамдық көлікте ара қашықтықты мейлінше сақтап жүріңіз. Бұл ең алдымен өз саулығыңыз үшін, қала берді біртұтас ұлтымыздың саулығы үшін қажетін ұмытпаңыз. Орынгүл Махмұт, жаңалық қызметі.